мереке қарсаңында облыстық бала тілі бал байқа ұйымдастырылды мектеп алда даярлық тобы мен бөбекжай тәрбиеленушілері түрлі кезең бойынша бақ сынады кішкентайлар сахнаның сәнін шараның шырайын келтірді тәтті тілімен толқыған түрімен ақ бірден баурап алды менің жасым төртте номер сегізінші аай балабақшсы бүлдіршінімін менің айналайында көп достарым, мен барған тобымға ұнайды тыңғылықты дайындықпен келген балақай тақпақтата жөнелді отан сенің арзаның отан досын баурым отан өлкен астанан, отан аудан ауылым дәстүрлі байқауға облыс орталығы мен аудандардан бас 15 ұлғыз бес ұл қатысты олар төрт кезең бойынша сынға түсті алдымен өзін таныстырса екінші бөлімде өлең оқып жарысты үшінші кезеңде санамаға айтса соңғысында өнерін ортаға салды байқаудың жалпы өткізудегі мақсаты жаңағы 4-5 аралығындағы дейінгі топта тәрбиеленіп жатқан солардың тілін дамыту қиялын дамыту ой ұшқырлығын дамыту мақсатында сонымен қатар тіл мәдениетін көтеру мақсатында жылма жыл ұйымдастырамыз жыл бүлдіршіндер өнерін бағалаған қазылар алқасы жеңімпаз бен жүлдегерлерді анықтап диплом мен естелік сыйлықтар табыстады ернұр наман саламатов әлихан есқазиев ақжайық ақпарат